Енді бұл мына шырақтың да сіз енді ойлап отырем, сіз кеше мына үлкен құрбандық шалдық. Ірі қара жиналып. Сонан енді болған енді елдің үстінде адамдар қасыққан екен. Бұның бір мәнісі келе жатқан мынау бір зұлмат келе жатыр деп даулық бір рухани сынақтар ғой. Сонан қорғаныс алып бір екіншіден Алланың беретін өзінің нұры бар сол ниеттестерге бірлікте білемін деген ғой. Осы біздің осы өзіміздің жынысымызға қарамай үлкендігіміз кішімізге қарай жиналып әйтеуір осы ата дәстүрін сол алға бастырсақ деп қолын жайып сол ниеттендірген соған байланысты Алланың беретін өзі бір желтоқсан қараша желтоқсан мен сол бірекей деп Абай атамыз айтқан бұл енді қазақтың ең бір киелі айы осы біздің осы қараша мен желтоқсан сол біреуге жай біреуге тән осы үкім келіп жатыр сол үкіммен байланысты талайлардың мынау отын басындағы мына болатқан бір келеңсіздіктер шашылған несібелер соның ортасына келе бастайды осына үлгісін шығара бастайды біздің ортамыздан мінекей кейін осы жалғанып жатыр қаншама енді жалғыз біз емес енді көп қой қазақ халқына әйтеуір дұрыс жолда жүрген осы соған біз енді сол нұрдың көзін ашуға себепшіміз бұлақ көрсең көзін ашиды біз енді сол бұлақтың көзін ашуға себепші болдық қалған алла өзі біледі кімге не беретінін қалай беретінін сонымен бірге енді бірақ тілдері тиіп басқа бір несі осы дүниесіменен мен сенен артық боламын деп осы халықты мен ғана осы маған тыңдасаңдар менің соңымда сендер қарық қыламын деп кеше осы ата жолын қудалады анау тұрған имамдар оның әруағын жоқ деп осылардың бәріне енді құдайдан жауап түседі мінекей бұл болған заңдылық бұл бұрыннан да өткен қазір бұл қандай жауап түседі қалай болады ол қолда құдайдың ісінде енді бірақ енді біздің пенде болғаннан кейін бір адам да болса бізге құтқарып қалу керек бір адам да болса әйтеуір жақсылыққа жеткізу керек бұл жерде мынандай жағдай бар қазір осы әсіресе мына енді мына жерде қасиеттілер ғой мына данахан деген шәкірт болды иманды болсын 7 жыл осы ордада тәрбиеледі ордада жатты дәрет пен тамақ әйтеуір жағдай жаман болған жоқ оның бір несі сол 45 рет құранды оқыды құранды зерттеді мынау пайғамбардың сүннеттерін зерттеді сонан кейін мен енді осы 4-5 жыл ма болған кезде айтқан мен енді сен болды енді уақытың келді сен баста оған айтқан ғой сен имамдармен осындай дін адамдарменен соғысатын саған алла тағала бір қабілет береді қасиет береді деп сонан енді шықты айтып анау Нұр-Мүбарак университетінен баста да сен енді анау пікірталасқа түспел енді имамдармен деп пікірталасқа иә соны көр деп өзіңді сынап көр деп иә сөйтсе оған таңертең кеткен кешке келіпті тұра тұр сонқан мен намазымды оқып алайын деп анау не болды десем ой бір құдайдың кереметіне жолықтым дейді анау Нұр-Мүбарак анау енді университет қой сонан бастадым дейді 5 мешітке бардым дейді бәрін ана бас имамдарын шақырдым әуелден сол барып соларға барып сұрақ қойдым ата жолынан бастап деп біреу ауызы ақырында дейді анау ақсай мешітіне барған кезде анау отырып алып жиналып молдалар айтты дейді сіз бізге келіп уағыз айтыңызшы біз бір күнді белгілеп қояйық жиналып сіздің негіз дұрыс екен деп біліміңіз деп біз мынау қаншама шетелден оқып келдік біз қаншама осы неден оқып келдік бірақ дәл мынандай біз мынандай неге жете алған жоқпыз деп енді сол енді қайтыс болып кетті мен мында жүрмін деді енді осындай бір жағдай болды голын арамыз быт-шыт болды оған сырқат белгіласын аққулар да бәрі теріс кетті әйтеуір сонымен сондай ол неге өтіп кетті арқалап маралышанға апарғанбыз содан кейін қайтарды өзі пойызға мініп келді бірақ бір кісі кейіннен айтты ауылына жібер деді да сосын ауылына қайттым сол ауылында жатып қайтыс болды сосын енді онан кейін менде күмән келді ғой бұл қалай болды соншама уақыт енді оны зерттеді қасиет меңгерді ол енді оның шариғат ұстасы намазы ешкімнен кем емес деп иә бұл неге осындай іш еріп кетті да ондай сондай ауылда сондай іштен кетті ғой іште құрттап кетіп ауылда сондай кетті енді ол тамақтан болды мынаған енді мынаны біз келіндердің қолынан тамақ ішті әйтеуір білезік тақпайтын деді сонан күмәнді сонан уланды ма дегенде менде күмән болды ғой иә сосын қайта қайта сұрадым алла тағаладан мен бұл менің қателік кеткен шығар бұл не болды дедім соған маған бір күні бір келді да жаңағы хабар іштарлықтан деді ойбай шешесім деп сосын іштарлықтан деген ол не ойланып іштарлық бұл қалай болды міне бір мен бір іштарлық десе біз қызғаншақтық дейміз ғой иә ол қызғаншақ қызғанатындай ол ондай дәрежеде болған жоқ жұрттың бәріне әйтеуір үйрететін білгенін айтатын деп сөйтсем ол іштарлық деген мына біздің ішімізге алла тағала әлем сыйдыруға жаратқан ғой
Мысалы, сіздің ішіңізге сондай белгілі бір ақпарат сыйқы жаратқан Алла Тағала. Солған сіз енді мәшһүр жасап деп айттым ғой, жас кезінде ішкен тамақтардың бәрі шарап еді, ендігі ол болатын болды деп. Көрдіңіз ба, тамақ мойны. Біз кез келген жасымыз келген кез келген тамақ қорыта алмаймыз. Мына бізге оны жасан тамақ деген ол болмайды, ондай керек. Біз ана ішіміздегі нені тазартуымыз керек. Ясауымыз мен сүйегіме дейін сарғайды деген. Сүйекке дейін тазарту керек та. Ясауымыз 63 жыл сонда 2 айда бір ақ рет тамақ ішкен екен. Жердің астында жатып сонда ішке тәнге сыйдырған ақпараттарды әлемді. Әлемді Құран деген ол сөйтіп біз мына Құранды қанша оқығанмен ана ішімізге сыйғыза алмайды екенбіз ана. Сол күн кезде соғысын ол келетті аналы нәрсе ол келген нұрменен ана біздің бүгін іш әй деген іштағық деген сол. Мына қазір ішкі жүйесін ауырып жатқан біреуде болсын бәрі неден пайда болады? Осының бәрі іштағықтан ойлады. Біздің ана көңіліміз тарып қалған, пиғамымыз тар, аналықтан ішіміздегі нәрселерді көңіл тар болса іштегі нәрсе ол жанып шықпайды. Бірінші адам көңіл кең болу керек. Сондықтан көңілдің кеңдігі әйел адамда қазақта ана күйеуінен не болды ма, күйеуі өліп қалды ма, оған дайын тұрады, қайынсы несі шалдарға тоқсыз алады деген. Оған ешқандай қарсы шықпайды да, себебі мына ол деген әйел адам жанын көбейту үшін. Оның көңілі бұзылмау керек. Ана жанға қуат тоқтамау керек, солай болу керек. Біздің қазақ дәстүріміз сонда бүкіл ана өмір сүргендегі ақпараттарды біз ішімізге сыйғу үшін сондай біз дәстүріміз оны. Бірақ қазір біздің тәліміз ондай қалпынан келмейді, біз дәрі ішеміз, басқа ішеміз, ананың бәрін тартып алған ішіміздің бәрі құртып тұрған. Сол құрттарды бәрі өлтіруіміз керек, соның бәрін жағуымыз керек. Біз ішіміздің сарайымыз кең Еуропада әлем біздің ішімізге сыйғу керек. Мінекей. Ондай сондай әлем сыйғызатын маған кезінде түсті, мың есігін ашасың деді сарайымның. Мың есігін, мың сарай бар. Сонда бізде сонда қазақ халқында мың адам болу керек, сол сарай болу керек та бұл. Ақпараттың сарай жалғанып тұрған. Міне қазір ата жолының негізі мақсаты да сол. Бірақ біз енді соны сыйғызбаймыз да, сонан кейін барып біздің жүрегіміз анау жаңағы қарама қарсы деректермен толып қалса, біздің жүрегіміз істемей қалады. Жасымызға сәйкес келмейді, жүрек ауыстыру керек деп жатыр, бүйрек ауыстыру керек, бауыр ауыстыру керек деген бәрі неден шығады? Біз ана өзімізге лайықты Алла Тағаланың берген жобасын ақпаратын алмағаннан кейін ана ағзалар олар періште ғой, істен шыға бастайды. Сондай 41 орын бар адам ішінде. Міне, 41 орын періште. Сол ана қызға 40 үйден тыйым дегеннің өзі сонда, ал енді бір қайақтан пайда болады. Сол біз айтамыз, бір Аллаға дейді, сынамыз дейді та, бір қайда десең ешқандай біреу жауап бере алмайды та. Бір деген не? Ол деген сан ғой ол деп. Бір деген мінекей қолыңызда тұр ма, 5-5 саусақ, қарама қарсы. Мына 5 саусақ ортасында 11 бар да міне. Мына 11 құт сүреті міне, ортасында өзің тұр. 1. Мына 5 деген. Сонда 5 нәрседен қасып қой, 5 нәрсені Абай атамыз айтқан, мына қарсылығы бар. Сонда сендердің бастарыңа жамандық келетін болса, қиындық келетін болса, оны ешкімнен көрмеңдер, оны екі қол істегеннен деп біліңдер деген. Алла Тағаланың аяты, міне біздің оң қолымыз бар, міне сол қолымыз бар. Енді біздің оң қолымыз кеше мынау сайтта мынау көп жағдайда бұл көп нәрсе ғылымда мына рухани білімде ол тұрған мына тарихат сопыларда емес, олардың әшейін тек қаңғып жүріп кетті да барлап кет. Ол мына інжілде тұр, ол христианда тұр. Кеше сайтта салыпты, қызыл шар салып қойып та түсті қызылды. Сол қызылдың ішінде енді не тұр жаңағы бұғы тұр, бұғы тұр. Алтап қарасам бұл көрінбейді. Сосын жасыл салып қойыпты да, жасылдың ішінде қайшы тұр. Сосын көк, аспан көк салып қойыпты, оның ішін үңіліп қарасаң, аспан көктің ішінде белсебет тұр. Ал енді шешімдерді де бұл енді мынау еуропалықтардың бұл психологиясы дейді. Бұл емес, бұл қарап отырсаң көрдің ба, осы қарапайым ғана үш ғылымның негізін соны бейнелеп қойған да. Енді жасылдың ішінде неге қайшы тұр? Соны неге қайшы ол енді соны кімге көрсете қойды? Нұрғисаға. Мен Нұрғисада менің жаңағы жиендерімді ағаларымды үйдің бәрі шашылып жатыр, керегеге дейін анау күйген киізді қайшымен қиып отыр дейді да. Қайшы деген Мұхаммед пайғамбарымыз ғой, шариғат деген қайшы. Біздің анау керек емесіміз қият, бейнелейді, шариғат деген дінісі қайшы ол. Оны қайшыны сен ешқашанда солға ұстап кие алмайсың. Қайшы оң қолмен алады да. Сондықтан оң қолдың, сондықтан Мұхаммед пайғамбарымыз не нәрсеңді оңмен істеңдер деді. Оң Мұхаммед пайғамбар қайшым деген. Қарайшы сонда бейнелеп қойған, ол жасыл түс. Жасыл деген ол шариғатты Мұхаммед пайғамбарының қадірі мінекей. Енді қызылдың ішінде ол інжілмен байланысты, қызылдың ішінде бұғы тұр.
Ол не? Баспен байланысты. Басыңа мүй шықпа дейді ғой. Ол мана маңдай көзбен байланысты ғой. Мінекі осы бұғы, мына маңдай көзбен байланысты соң қалай қаңғы бейініп қойған. Мына інжіл ақиқат, біздің маңдай көзбен ашылмай, біз ақиқатта жетіп алмаймыз. Қызыл, қызыл деген. Қызылды енді бұрынғы уақытта ажал деп атында қызыл өлім. Ол Құранда да тұр. Сендер өлер алдында бәрі Қайса пайғамбар жолдасында дейді. Сендер өлер алдында міндет түрде сол өлімнің егесі Қайса пайғамбар. Алтаға беріп қойған. Қайса пайғамбар жаңа әзірейлмен байланысты. Әзірейл дейтін болсаң Қайса пайғамбарына. Сол қызыл тұрған анау тұрған сол бұғыны көрсеткен. Ол әруақпен байланысты, баспен байланысты. Енді ана көктің үнінде айтады ғой анау, көктің ұстап отыр ма дейді ана ақылдансаң. Не, көктің ұстап отыр ма сен дейтін бір шешеміз ақылы. Ана сосын жаңағы ашуың келді дейсің де, ашу қаяқтан келеді? Осылардың бәрі аяқтан келеді. Ана соңа бесбет салқын шайтандар бар дейді да, түсінде бесбет теуіп жүрсең, сол енді сен аяғыңа не қуат қосылып жатқаны. Абай бол деген. Шайтандар бар қазақтың шайтаны. Түсінде көрген ғой, анау шайтандар бар деп атаған өзінде аяқ біздің туған кезде қара болып келеді. Біз аяқ тазартуымыз керек. Сондықтан ана аяқты ашып жүруге болмайды. Етек дегенің ана әйел адамның етекіне атын, аяқ әйел адамның табаны жәннет, жәннет деген әйелдің табаны деген әйел адам етекті болып таза деген бар. Қыздарға осын бала кезін тәрбиелеу өзі аяқпен болады. Мұхаммед пайғамбар аяқ ең соңымыз. Аяқтың масиғы мінеге. Осы етек ол санамен байланысты. Егер де етек болмаған жерде қалыпты сана жоқ дейді. Енді сана қайдан деген жоқ, сон деген кімде сана бар, онда Құдай бар. Міне Құдайдың барлығы соған келіп тұр дейді. Кімде сана болса, онда Құдай бар. Оны қазақта айтқан, Алла бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген. Ана бала берген сана берген соған өзің жарыңды қоса бер деген тұр ғой. Сен Құдайдың сипатын қоса бер деп тұр ғой. Егер де оны өзің қоған ол балаға келмейтін болсаң, онда ала бер дегенде, онда ондай баланың керегі жоқ. Құдайсыз баланың маған не керегі бар деген. Осының қазір міне жасанды сана, мына Назарбаевтың осы саясатымен жасанды сана деп айтқаны бар, Назарбаевты алжастырып отыр. Сіздің құрдасыңыз ғой енді қазір мен. Алжастырып отқан ол осы білімді қауымына өзіміз мінекей. Біз мына рухани жетілмей қаламыз. Міне осы білімнің бәрі қазір сіздерге мен айтып отырсам, сіздер тыңдап отырсыздар да, осыны сырт қайсам, басқа жаққа айта бастасам, шығады неше түрлі боқтап, не айтып отырмын, не айтып отырмын деп. Себебі неге ақыл деген, ақыл өспей қалғандық осының бәрі. Ең соңғанда осы, ең келіп айналып келгенде іштарлық деген жаңа келіп тұр деп та мінекей. Осындай қуаттарды біз ішке сіңіруіміз керек, ғылым деген соған тұр, ішіміз тұр ғой. Ана шәкәрім атам бояушы деген қазір дінді болады сыртын бояйды. Ішін боямай сыртын бояды. Біз ішімізден шығу керек ол нұр. Ішімізде болу керек бояуымнан кейін. Сары қарынбай ше деп қазақта айтады ғой. Сары қарынбай. Ана сары нұр әйелдің қарында болады екен. Сары қарынбай ше дейді мінекей. Сосын басында болады. Алтын басты әйелде, бақыр басты еркектің ол сол түргенмен байланысты ма? Әйелдің еркектің басында күлгін түс болады да, бақыр басты дейді. Шар. Әйелдің басында сары болады. Бірақ ана сарыдан ана күлгін мақты деп тұр. Соны қорғаушы ма? Алтын басты әйелден бақыр басты еркек. Түр түске болса айналған. Осы қазақ әрбір сөзінде сонда метафизика бұрынғы ғылымның негіздерін бәрі қазақта тұр екен да. Біз енді соны түсіндіру үшін енді осы мінекей ата жолында қазір осыны меңгеруіміз керек. Мына іштарлық неден пайда болады? Іштарлық білімсіздіктен пайда болады. Қазіргі осы бір бірімізден қызғану, осы неше түрлі бір біріміз жамандық осылардың бәрі іштарлыққа жатады да. Ішімізге ананы сыйғыза алмаймыз да. Сонан кейін өзіміздің ішімізге сыймаған нәрсені біз менде ғана болу керек деп, яғни мысалы дұрыс емес деп қабылдаймыз. Осыдан ертең осы ішіміз соны іріп кететін, ертең өлгеннен кейін ішіміз құрттайтын, осының бәрін де біз шаруамыз бар. Ана әулиелер өлген кезде қарап отырсаң соғып алып жатқан ғой. Тірі. Марал бабаның өзіне алты ай сайын барып мұртының несін бастырып алды. Бекет атаны да сөйткен. Неге? О, ата бабам біздің іштарлық болмағанда. Міне кеңдігі. Ал біздер ғана, біздерге жерлегеннен кейін үшінші күннен бастап ішіміз шыға бастайды да сасып. Боғымыз. Абай атамыз адам деген боқтың қабы деген сөз енді. Сондықтан сол біз әрқайсымыз сол ішіміздегі боқты жеу, соны тазарту, осы міне сол үшін өмірге келгеніміз деген. Ішіміз кең болып, ана ақпараттарды сыйғызу керек. Бірақ сол үшін де әуелі мына біздің әйелдеріміз дұрыс болу керек. Мінекей. Әйелдеріміздің бәрі қазір іштерін кім осы ішім тар емес дейді да. Бұның ішінде ең бір кеңі осында тұрған Бағдат та, бірақ Бағдаттың өзінде іші тар қазір. Бағдаттың қызыңыз Бағдаттың өзінде іші тар қазір тарып кетті.
Ол неткен өз басын ғана ойлайды да. А, іші тар емес адам ол айтқан маған емес саған болсын дейді да. Міне. Егер де саған болсын деп, осы осындар осы жұртқа болсын деп сүйтетін адамда ғана онда ішінде не болмайды. Өзін бөлсе берген. Біз осы не әуелі садақадан бастау керек. Жұртқа тапқанымызды бөлісуді үйрену керек. Ол осыдан кете береді ғой, бірден жалғасады. Ол енді қазір енді бағат өзінің басы, отбасы бар, дұрысталды, болды, бітті, тамды. Ана басқа ешкімге болсын деп жүрген жоқ та. Ешқандай сол ғой енді. Алла тағала оған қасиет берді. Бұған жұртты құтқарсын, жұртқа көмек берсін, дерек алсын деп, бұл оны істемейді. Міне. Сөйтіп жүрді де, осыны өткенде анау кім ана Гүлдана, ана кішкентай қыз ұланыпты. Оны мен бірден білдім. Ол Бағдатта тұрды. Ол айтты, мен біліп едім дейді де. Ол айырға салмайды, айын сұрайды. Ой, олса дем салсасын деп, бірақ ол мен жүрегіме қаламады. Қаламады сонда ана сол үшін ауруханаға жатып шықты. Ана сол жерде сол үш рет бір дем салып жүргенде асқазандағы Қытайдан жеп тамақ бөлген жеп қойған шықты деді да. Міне, осы нәрсені өзіміз қолымызда жасаймыз да. Бәрімізде тұрған осы өзімізде тұр. Құдайлық барлығымыз да өзімізде тұр. Қазір осы еркектердің мінеге қарап отырсам көбісі айтып, бұл кім жүрген деп. Азамат жігіт бұл, бижан. Талай жылдан бері атаулы. Бірақ оның қазір бижан жүрген бұл өзі күнін күресу жоқ. Өйткені әрі қарас алақан жазылған жоқ дейді. Неге ол? Әл арын тамақ жейді. Бұл нәпсі келдің ғойды. Арын тамақ жейді. Ал ондай ешкімде ондай қасиет қиын. Мен өз басым сонан бастадым. Бес күнге дейін тамақ ішпей қоятын тұғым. Еш жерін тамақ олып тұрған азап шынында азап. Жұрт күйсеп соғып отырады. Сен анаған сілекейін алып соны өзіңді ұстап отырасың да. Міне осыдан өту керек. Қалай таза тамақ жейсің, солай сенің ішің тазарады да. Солай түйің түтін тазалады. Бәрінде де сондай бар. Нәпсіге келген кезде, мінекей қазір қаншама аққуланғанда бәрі құртатын нәпсі. Ана үлкен әйелді құртқан бірінші нәпсі. Бүкіл қосын бәрі алып бері сүйтіп тұрды да, бір күні оны басталды маған хабар келді. Мен айтамын ғой, маған жасырмен хабар келеді, мен айта бермеймін ғой, көп нәрсе келе береді мені. Оның ішінде біліп жүремін маған бұны, соны аңдып жүремін әйтеуір. Сөйтіп хабар келді, мен айттым айналайын, енді сен ана келін деген бұны бідезік тақпайды, білекті жеңі ашық жүреді. Келінді қайта қайта шақырдым, шешесіне де айттым, әкесіне де айттым, қана қызың білең жауап беріңдер деп. Бәрі ана екі үш күннен кейін қайтадан шешіп береді. Несі болды? Сөйтіп жеңеді да. Болды же, соған не істейсің? Сол анау бідезік тақпайтын, сен енді қызың қолынан, ана келінің қолынан тамақ ішпе, менімен бірге отыр деп. Мен бала шағамнан айырасың ба енді деп. Сонан басталды ал енді. Ең соғыс басталды сонан мен. Сөйте-сөйте, атта сөйтіп ана ішке еніп алды. Іш тарыла бастады. Бұрынғы жоқ, іш тарыла бастады. Ана ақырында келді. Енді шабыл маған басталды. Оны енді бір күні хабар келді. Мұхаммед пайғамбардың ана әруағын кездесесің деді. Оны бір не болды? Бұлай бір деген болады ау дедім. Соны енді сондай жағдай еді. Сөйтсем мені алыпты күрестірді Ібіліспен. Алды Ібіліс келіп, мен қолымды алды. Сен жеңдің деді. Сенген жоқпын да. Айқайдам деп. Жеңдім деді енді білімнен деді де. Оны жазылып жатыр оны. Оны мен білмес. Құдайдың беріп жатқан білімі ғой енді. Ілісқа қайдан білсін оны маған. Кім беріп жатқанын. Мен сол білімі соны жазып жатырмын, шығарып жатырмын әйтеуір. Аруақтың ғой енді. Аруақтардың еңбегі ғой. Соны енді сен жеңдің деп. Сөйтіп жүрген кезде енді ілімдік тұрғыда ол күресу керек екен. Бұл аналығы бұрынғы пайғамбар жазбаларында бар екен. Ертең мына еркектің бәрі соны өтеді. Еркектер өтеді оны. Білімнен Ібіліс жеңу керек. Ібіліс өзі келіп қолына алады жеңдің деп. Оны ол сен білімнен. Енді ар жағында енді оның кісілігі бар ілім. Сен ілімнен, тақуалықтан, тазалықтан, ананың бәрінен кәдімгі өтсең, ол кезде енді Ібіліспен күресесің. Сосын таңба қалады. Соны Жақып пайғамбарымыз осындай айтты, көшіп келе жатқан кезде дейді, ол бір кісімен күресуге қалды, сонан кейін дейді да, біраз уақыттан кейін ертеңіне келді, түнімен күрескен екен, дейді да, сөйтсе ана ақсап келді дейді да, Жақып пайғамбарымыз жамбасты таңба болған. Соны ақсап жүретін болды дейді. Ана сондай бірден болған ғой, жамбасына таңба салынған екен. Ана біздің жамбамызда еврейлердің балдарының жамбасы көк таңба ғой, сол Жақып пайғамбармен байланысты. Көк таңба болады. Құйрығындағы. Мына жамбастың үстінде. Сондай пайдалы, мен зерттедім ғой. Сонда әр адамда өзі таңба болады. Ең сүйіп жүрген кезде мен таңбаны, мен мына мойнымда тұр мінекей. Мынау тұрған тырнақтың ізі. Анау соқыр тырнағы деген сойылда екен, тамақтан ұстады да. Ібілістің ба? Иә, Ібілістің. О, екеуін күрестік әйтеуір жеңген дейді. Сонан оянғаннан кейін ойланып, бол деп, мені мойнына ұстаймын деп, енді мен сені әйелдерге ұстаймын деген ғой. Ал енді. Көр енді шыдап деп. Сосын. Енді дайындалдым ғой енді. Мен оны сосын сөйтсем оның алдында
Бұл да Алланың енді барлауы ғой, көп мүмкін берген. Ана Қарақалпақстан деген Құрбанбай деген жолдас жігітім болды. Сол жақсы ордаға келді. Сол үйге әкеп саялып келеді, теріміс, теріміс осы жерде де жүрді. Соны алып келді. Мен не істеп жүрмін ау десем, білмеймін, ағаға керек болды деп әкеп жүр дейді. Сосын мен шақырып айтады, өз ана балан жүйін дейтін жерде жұмыс істейтін. Ағады жүрміш дейді, не деп? Біз келіп кетіңіз бар, мына палауды былай істейді, ананы былай істейді, тамақ күретеді деп мен айттым, оның керегі жоқ қой мен оны деп. Жоқ, сізге керек болады деп сөйтсем, содан кейін не болды, маған сол тамақ істеу үйрену керек екенде ананы дайындаған ғой. Ана сондай бастан басталды. Енді мен өзім тамақ істеп ішуім керек болды. Болмайды. Сол басталды. Енді сөйте сөйте оның кезінде ана мен ыдыс-аяқты кәстіре бәрі отта тұрады, бірге қойып қан шайнап қайнаған кезде алады да келін келеді ұстай салады. Енді айтады, анау ұстама дейді енді маған. Жол дейді ана ыдысаң бөлініп дейді. Иә. Көрсетті, не істеймін енді қайнап тұрған шайнап күн. Тәбетім ашылып тұр. Мен өзім үйімде түрмеде жүргендей болдым да. Ол осыны ойлаймын, ол бұра түрме артықша дедім да маған. Мынадан көр. Арпалыс қой енді. Қай жағынан өзімді өзім аңдып жүрмін. Ыдыс-аяғымның бәрін енді құп саламын ба жәшігімді. Ана әдейі бір қыл байлап қоятын болдым. Шығамын ба? Ашылды ма енді болды ішіндегілерім маған болмайды. Ай біреу кіріп кетті маған. Сондай басталды да. Ай сөйтіп жүрген кезде әйтеуір құтқарды осы Астанаға осы Бағдадта осы орын алып берді да үн түнсіз қашып шықтым мен. Болмайды енді. Өйткені неге мен енді анадан түссем мен мына ата жол тоқтау керек, ішіп іру керек, мен алдың артынан кетуім керек. Білесің шабуыл ғой. Оны бірақ шабуыл жасатып алды деп ойлаймын, бәрі жақсы жасап отырмыз дейді ғой. Бәрі. Міне осындай жағдай болды. Міне бұл өткен сынақ мінекей. Бұл сынақтан сонда Яссауи бабамыз мен қатын баладан кейін кестім де жердің астына қашып кеттім деген ол анау деген басынан бар екен. Ғылым кемпірің жоқ, қуаты ғылымнан жоқ, суаты деп шәкәрімізден айтып тауға шығып кеткенім өзінде де осының бәрі бар екен да мінекей. Міне сонда неге әйел адам еркекпен бірге қалыптасып бірге өспейтін болса білім мен емін оның қолында бәрі ұпайда болады мінекей. Осы қазір қаншама керегінің көбісінде қолында мен тамақ іше алмаймын, өйткені ертең былай барып тіптен іше алмай қаламын. Өйткені неге ана ұлды ана өскен сайын еркек адам сезеді мінекей. Бұл еркекке ұрыққа тән бөлін. Елшілерді еркектен ғана жараттым деген бұрын қаңқып жүріп, шыққандай өзім өзін ана дорбасына нан салып жүріп, осыны меңгергеніміз мәнісі бар екен деген. Бұл міне ауру астан, дау қарындастан деген ертең бұның бәрі сендердің бастарыңа кіреді деген. Қазір мысалы оны кейбіреулермен бірден анықтайтын болдым. Қанша таза болсын, кімнің ішінде қандай қуаты бар, ана ашуланған кезде ана тамақта шай деп тұрады бейгісі. Түсіне қоясың. Мынадан мынандай бар екен ғой деп. Қазіргі енді сіздің қазіргі мінекей осындай қазір өзім қартайдым шаршап әлсіреп жүргеніңіз сіз бәрі тамақтан болады. Сізге қазір өзіңізге таза дәретпенен тамақ берін әйел керек та мінекей. Сонда ғана сіз әлі мүмкін 120-140 жасарсыз мінекей. Барлық нәрсе сонда. Астапырлы емес ол анық нәрсе болды. Міне осы сондықтан сол жағын ойланыңыз тамақ жағын. Бірінші мәшһүр жүсіп ата айтқан жас кезінде ішкен тамағын бәрі шарап еді, қартайғанда у болды дегенім өзі сол. Жас кезінде у болды деген. Сондықтан қазір мына жастарға қазір ол мына кілемдер бар жалаңбас анау жүр ғой, бірақ сендер ертең мына тазарағы бастағаннан кейін сосын ескерту бұлап алға жүремін дейтін болсаңдар, мына әдеттерін доғармасаңдар бәрі іштерің үрікпеледі, ауылға сондай сынақ түсі, менен оны өтіп бүйтіп аман қалдым, соның өзінде қазірдің өзінде кейін ішім құрттап кетеді. Осы біраз айқай шығады соны. Қаяқтан келгенін білмеймін, әйтеуір бір тамақпен келе ме, басқамен келе ме, бірақ оны сұрап тұратын адам да аз мінекей. Міне осы жағдай біз тірелдік. Сондықтан бұны ғана көп халық түсіне бермейді, сендер түсінесіңдер. Осыған дайындаңдар. Кімге қалай болады алда тұрған ол белгісіз нәрсе. Бірақ біздің мақсатымыз әзір мен болмасам кім деген болады да алып біз енді қаншама шамамыз жетеді. Қоғасынан өзіміздің осы жігеріміз, қайратымыз еді, соған дейін осы мына ата жолының осы несін бастап, соған дейін апару керек та, анау не бар ғой, шаңғышыларда, лыжня дейді да, анау, келді артынан келді жол көрді. Маған айтқан енді сен 83 жасқа дейін, сонан кейін демалысқа шығасың дейді. Сізге ба? Иә. Сосын айттым, әлі қайда ол, 83 жасқа дейін мен осындай өзіммен өзім соғысым керек енді. Ол ешкіммен соғыспайсың, ана өзіңге тұр ғой бәрі, өзіңмен соғысасың. Шайтандар бар ғой соғысын. Енді сол келеді ғой сол, ішке кіреді. Алла сақтасын, шайтан күресіп жүрген. Олар жолда ата жол ашылып жатыр қазір, байқайсыз ба? Ашылып жатыр ғой, бірақ өтірік көбейіп жатыр ғой. Өтірік көбейіп жатыр. Өтірік қой бан, көбісі өтірік дерек беріп жатыр. Сол енді ол өтіріктің сол әбілес арпалысып жатыр ғой. Анау кеше ерлан салыпты мынау Россия жақтан ғана гипнозды көрсетіп жатыр да, адамға нені жүктеп жібереді жынды.
есің тандырып жібереді, сен басқа бір сандырақтап біріне айып шыға бересің, ананы көрсе соңады басың. Енді оны мен білемін ғой, кезінде мен осы гипнозды мен зерттедім. Зерттеп сосын соны олар қасында тұрып айтатын болса, мен алыстан жасайдым бұны. Ана гай тұр, қасында айтам, ана гайды қазір тез қартам деймін да. Машинеге, ол қалай дейді, мүмкін емес дейді да. Сосын айтамын, қазір көресің дейді. Бір тез қарайды бізге айтқан кезде, бізге арқасын беріп тұрады, өйтіп кетемін. Сосын бір жолдасын бір банкер. Сен дейді, олдығы өтірік деді, мен сенбеймін деді. Сен дәл дейсің бе деді, дәл деймін деді.